Алматыдағы Ғабит Мүсірепов атындағы нөмірі 86-шы мектеп гимназиясында бабалар дәстүрі ұрпаққа өсиет деген атаумен бата беру сайысы ұйымдастырылды. Бата беру құндылығын кейінгі ұрпаққа үлгі ету, халық шығармашылығын насихаттау мақсатында өткен сайысқа отбасы мүшелерінен құралған 5 топ қатысты. Әкесі мен баласы, атасы мен немересі, бақ сынасқан, бата бәйгесі, бата тәрбие бастауы дәстүрін дәріптеген 8 қырлы 1 сырлы деп аталатын 3 кезеңнен тұрады. Сайысқа қатысқан 5 топта жеңімпаз деп танылды. Рухани мәдени шара ән күймен жалғасып көпшіліктің көңіліне шықты. Бата беру сайысы жалпы біздің ата-бабамыздан бері келе жатқан мынау қазақта айтады ғой, жақсы сөз жарым ырыс дейді. Батамен ел көгереді, жаңбырмен жер көгереді. Міне осы ата-бабамыздың салып кеткен сара жолындағы осы бата беру дәстүрін жалпы жандандыру. Бұл да біздің бабаларымыздан келе жатқан үлкен бір дәстүр. Қазір аталар немелерін жетектеп апарып, алыс жолға кетіп бара жатса, ауылдың үлкенінен немесе ақсақалдан бата алу деген дәстүр қалды. Мінекей осыны жандандыру. Және осы арқылы біз ұлттық тәрбие мектептерінің жұмысын жандандыруды көздеп отырмыз.